2011 жылы қолға алынған Саламатты Қазақстан бағдарламасы аясында Шардара ауданында 2 бірдей емхана ашылды. Жақын арада тағы бірінің құрылысы басталмақ. Бұл осы аймақтағы халықтың медициналық қызметке деген қолжетімділігін арттырады. Өйткені жақын жылдары пайдалануға берілген емхананың мүмкіндігі мол. Шағылалы аймақтағы тындырымды тірліктер жайлы тілші Тархат айтады. Бұл осыдан 2 жыл бұрын Саламатты Қазақстан бағдарламасы бойынша еңсеттік деген емхана. Қазір 9000-ға жуық халыққа медициналық көмек көрсетеді. 2 зертхана, күндізгі стационар және жас аналарды оқытатын орталық бәрі-бәрі көпшілік игілігіне жарап тұр. Күндізгі стационар бөлімінде бір күнде 20 адам ем қабылдай алады. Тиісті дәрі-дәрмектер тегін. Кең лабораторияларымыз бар. Бақ лаборатория бар, мынау қақырықтан туберкулез таяқшаларын анықтауға арналған. Бүгінгі клиникалық, биохимиялық лабораторияларымыз бар, қанның құрамын неғылатын. Барлық лабораториямыз қамтылған. Автоклавымыз бар. Автоклавымызда жаңағы осы жерде қолданылған медициналық инструменттерді өзіміз залалсыздандырып, қайтадан жаңағы қолданамыз. Гүлнара Сарибе осы жердің тумасы. 20 жылдан бері бас ауырады. Сондықтан жылына 2 рет ем қабылдайды. Бұрын мұнда емхана болмағасын қала орталығына сабылатын едік, дейді ол. Міне, 2 жылдан бері өз үйінің жанындағы емханада ем алады. Менің ауруыма 20 жыл болды. Бұрындары қалада емделетін ем. Қазір өзіміздің осы жерге ашылғалы, осы жерге емделіс болды. Мен осы жерден алып, көлікпен барып, қазір енді осы жақын, осы жаяу келе саламын. Кешке үйде, азанда таңертең келіп, осы жерге қол салдырамын. Ал мынау Шардара аудандық орталық емханасы. Мұндағы жұмыс та жұрт көңілінен шыққан. Орталықта науқастарға алғашқы медициналық көмектен бөлек 7 түрлі жеңіл ота жасалады. Алайда көп іске қол байлау болатын жайт ғимараттың тарлығы. Өйткені емхана орналасқан нысан ескірген. Егер жаңа орынға ауыссақ, мүмкіндікте молаяр еді, дейді мұндағылар. Құлақ мұрынға ота жасауға маманды қосайын деп отырмыз. Одан кейін тағы бір жақсылығымыз көз. Көзге қажетті жеңіл оталарды жасауға, маман дайындауға, 6 айлыққа жоспарға қойылып отыр. Былай айтқанда, осы таңға дейін 139 науқас емделіп оталып шықты. Барлығы жақсы, науқастарымыз сауығып кетті. Ешқандай асқынулар болған жоқ. 6 дәрігер хирургымыз жұмыс жасап жатыр. Ауданда бұдан бөлек тағы 4 емхана күрделі жөндеуден өтіп, 100-ге жуық маман біліктілігін арттырған. Егер бағдарлама алдағы жылдары жалғасын тапса, тағы талай жобалар жүзеге аспақ. Шардара ауданынан Мақсұт Айтжанов, Әли Мәлік, Жазира Лекерова, оңтүстік ақпарат.